тақырыптан ауытқымаймыз. Железин ауданында коронавирус инфекциясының таралуы бойынша эпидемиологиялық жағдай тұрақты. Вакцинация қарқыны да жоғары. Қазір індет жұқтырған 49 адам ем қабылдап жатыр. Железин ауданында коронавирус инфекциясының таралуы бойынша эпидемиологиялық жағдай тұрақты. Вакцинация қарқыны да жоғары. Аудан халқы 14300 адамды құрайды. Олардың 9000-ға жуығы екпе салдырған. Бұл тұрғындардың жалпы санының 78%. Это очень неплохая цифра, мы думаем. Бұл өте жақсы көрсеткіш деп ойлаймыз. Екпенің бірінші компонентін 7070 адам, ал екіншісін 6373 адам салдырды. Бұл бағытта жұмыстар жалғасып жатыр. Дәрігерлердің кестесі бар. Құрамында дәрігер мен мейірбике аудан бойынша вакцинация жүргізеді. Ведется в этом направлении ежедневная работа. Басқа дәрігерлер бригадасы Железин ауылдық округі бойынша жұмыс істейді. Апта сайын сенбі күндері мобильді егу пункті аудан орталығының бас алаңына барады. Медициналық қарсы көрсетілімдері жоқ барлық тілек білдірушілер келіп, екпе салдыруға мүмкіндіктері бар. Население идет охотно, но все равно мы с ними занимаемся. Халық ықыласпен келеді, бірақ біз оларға түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Учаскелік медбике күн сайын өз тұрғындарын екпе салуға шақырады. Показания, противопоказания прививок и приглашают их на прививку. Коронавирустық инфекциямен ауырғандар Павлодардың провизорлық бөлімшесіне жіберіледі. Дәрігерлердің сөзінше екпе салдырған пациенттер індет жұқтырған жағдайда ауруды жеңіл және асқынусыз өткізеді. Айол Мұрахмұжанова, Евгений Мягченко, Алексей Мехедов, ЕРТС ақпарат, Железин ауданынан.